Ал біз бастаймыз және ол үшін үміткер күте тұрсын, өйткені бізде бір жауапсыз қалған мәселе, сұрақ бар. Кеше бір кісі 15 адам менен сұрады дейді. Сен Айнұрмен неге біргесің, неге үнемі жанында жүресің деп. Жаннұр мырзаның айтуы бойынша 15 адамның 10-ы қатысушылар. Бесеуі класстас, сыныптас, көрші. Оның ішінде бенттен бір мүшесі бар бенттің, біреуі редактор. Сонымен 15-ке толдық. Иә, дұрыс айтасыз. Ең жақын маған жанашытын жандар жазып сұрап отыр, сол үшін ризамын. Иә, иә. Көріп жүрген, иә? Көріп жүрген, мен бақылап жүрген. Бірінші кім байқады? Ең бірінші Жаннұр ғой. Бәріміз қарап жүреді. Барлығын бастаған өзіңіз екенсіз ғой, білік шығарған. Диана қауым, қайырлы күн. Өте әдемі болып тұрсыз. Рахмет үлкен. Иә, мен байқадым, бұл екеуінің арасында сезім бар екенін бірінші күннен. Сезім бар ма? Сезім бар екенін мен бірінші күннен байқағам. Себебі кімде бар? Мұхтарда енді бір 50-50 шығар, а кімде? Айнұрда бір 80% бар. Мәссаған. Себебі мынаяққа бірінші күн келген кезде Айнұра кәдімгідей үйден пирожки жасап, пирог жасап Асқарға беретін. Асқар інісі. Содан айтып жүретін маған, Асқар арқылы мен Мұхтарға жүрегіне орын табам деп. Мұхтардың жүрегіне жол Асқардың асқазаны арқылы. Енді егер Айнұрда сезім басымырақ болса, постта Айнұр жазу керек еді ғой. Иә, Асқар мырза микрофонды өз алып жатқанына мен қатты қуанып отырмын. Асқар мырза. Ханым, я негізі маған паста алып кеп берген, пастаны жақсы дайындаймын деп. Паста? Иә. Өзі айтты, жақсы дайындаймын деді, сол паста алып кеп берді. Сөзінде тұратын адамдар ұнайды маған. Сізге осындай жеңге болса қалай болай? Жақсы болатын еді. Ең бастысы ағам анаса болды ғой. Ооо, не деген ұстаным керемет. Мұхтар мырза, ал сіз дәм таттыңыз ба? Паста бәліш деп жатыр. Жоқ, бәрімізге белгілі, каждый әр жұма сайын шелпегін пісіріп келеді. Маған сол жағынан қатты ұнады, Айнұрдың нағыз келін болатын. Енді ол түсінгенім бойынша ол шелпектердің барлығы бізге емес екен ғой, иә? Тек қана бір адамға арналып жасалған дүние. Сіздерге деп айтып кетті, бірақ на самом деле маған дайындап келген деп ойлаймын өзім. Ал ортаға Айнұр, сіз келіңізші Мұхтармен бірге. Шүкір, микрофон берді орын бермесе де. Сізге микрофон жоқ па? Диана ханым, саламатсыз ба? Дұрыс қой, 80% мына жақ қой, бұл үміткер. Анау 50%. Айнұра өзі біліп тұр, сен мойындап қойдым 80 екеніңді. Енді білмеймін, үйреніп қалғанбыз ғой, әшінде ер азамат үміткердің орнына қыз деген қатысушының орнына отырады деп. Диана ханым, отырайын деп жатқанмын ғой, сен мына жаққа отыр деді маған. Мен аңқау соған сеніп қалдым. Жоқ, бұл жерде үміткер, қатысушы деп бөлінбей қояйық. Бәріміздің мақсатымыз бір ғой, бір-біріміздің тілімізді табу, бір-бірімізбен танысу. Так что, мне кажется, разница жоқ. Если что, ауысасыз ғой. Принципиально болса. Иә. Или ар жақтан кірейін ба үміткер болып? Иә, кіріңізші солай. Сұлтанбайдың рұқсат болса. Шымылдық жабайық, абылай, шымылдық жабылсын. Тон-тон-тон, шымылдық жабылды. Үміткер кімге келді? Айнұрға келді екен ғой үміткер. Олай болса студия төріне Айнұрдың алғашқы үміткері келсін. Танысамыз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, Диана ханым? Өте әдемі болып отырсыз. Рахмет. Қатысушылар, барлықтарыңызға сәлем. Қай жақтан сіз, есіміңіз кім? Есімім Мұхтар, Түркістан облысы Кентау қаласынанмын. Туылған жерім, бірақ кішкентай кезімнен Алматыда. Мұхтар мырза, сіздің түріңізге қарасам, сіздің сүйікті жануарыңыз жираф сияқты. Дәл солай.
Қай жерінен біліп қойдыңыз ондай екен? Сіздің шұлғыңыздың түсінен біліп қойдым. Дұрыс, дұрыс, Яна ханым. Өте жақсы. Жасым 29-да. 29-да. Үйленбегенсіз, балаларыңыз жоқ. Үйленбегенмін, балам жоқ, сұр бойдақпын Алматының. Үйленіңіз бар сияқты. Неге Айнұр? Айнұрдың бір ұнағаны мен эфир қарап жүрім ғой. Эфирді семьямызбен постоянно қараймыз. Анам барлығы айтады, әр жұма сайын шелпек пісіреді екен, барлығына нағыз келін болатын қыз екен. Әрине. Мұхтар мырза, ал сіздің сөзіңізге қарасам, сіздің туған ініңіз бар сияқты. Оя, осы жобаның қатысушысы, туған інім, Асқар мырза. Е, бәсе құсайсыздар. Асқар мырза? Е. Қош келдің, ағам, де, Мұхтар. Қош көрдік. Адамға гүл бітсін, де. Тезірақ жеңгешканы алып келсін үйге. Асқар мырзаға сұрақ қой кетсем бола ма? Кімге? Асқар мырзаға. Ал қойыңыз. Е. Айнұрға көз қарасыңыз қалай? Жеңге болады деп ойлайсыз ба? Біздің отбасыға, талабыңызға сай деп ойлайсыз ба? Иә, 100% сай. Сондықтан асығып алып келсең үйге. О, керемет. Айнұр, сіздің сұрақтарыңыз? Мұхтар, қош келдіңіз. Қош көрдік. Негізімен талаптарында зиянды әрекеттері болмау керек. Сізде бар ма ондай әрекеттер? Бар. Кім айтып жатыр бар деп? Кім айтты? Біреу айтты? Күнпатша айтты. Сіз мен қайдан танайсыз күнпатша? Асқар айтқан шығар. Қапайда талысым дейді. Арқамды қытырып отқан. Жоқ, зиянды әрекетім жоқ. Мен бұрынғы кәсіби футболшымын. О, спортқа жақынсыз. Иә, сол кезден бастап бізге ондай запрет. Өзім де қарсымын негізі зиянды әрекеттерге. Айнұр, келесі сұрағыңыз. Қатты қобалжып отырсыз, е? Қобалжымаңыз, Айнұр. Шымылдық шыға ғой, мен сізді мына жақтан поддержка беріп отырам. Уайымдамай қойыңыз. Және білуімше, үміткердің тосын сыйы бар, бірақ сәлден кейін студияға шығады, е? Иә, иә. Маған сыйлығың екі ойын бір сом, деді Айнұр. Негізі Алматы қаласында тұрасыз ба? Иә, мен 3 жасымнан бастап Алматы қаласында тұрамын. Білесіз ба, негізі мен мамам қатты ауырады, мамама часто барып тұрамын, соған қарсы болмайсыз ба? Иә, мен сіздің талаптарыңызды білем. Егер бәрі жақсы болып жатса, мен айта алмаймын то, что анасын өзіміздің қолымызға алып аламыз деп. Бірақ көрші үйден квартира снимать етіп, анасын қасымызға көрші қылып алуға болады. Сұрақ бітті? Шымылдық ашайық. Ашайық. Ал шымылдық ашылсын. I love you, baby. Жанымды тербеші. I need you, baby. Қасымнан кетпеші. I love you, baby. Сөзіме кейсенші. I love you, baby. Бағымсың берілген. I need you, baby. Беші тек меніме. I love you, baby. Let me love you, baby. Нағыз пайы қыз екен, Диана ханым. Өмірде қандай екен деп өзім ойлап жүрем, қарасам, действительно, бомба дейді, бомба қыз екен. Бомба! Прям ыстығы ұрып атыр, бетім қызарып кетті. Бомба дейді. Бомба барын. Диана ханым қалжын. Мен негізі тамақ деп жатыр ғой. Асқарға мен оны былай жасап бергенмін. Қалай былай? Мен мақтандым. Прям, ойбай, итальяндық поварлардан ас кете, мен пастам деген күшті деп. Мен өзім мақтанғаннан кейін сөзімде тұрғым келді. Мен сол үшін жасап бердім. Ол Мұхтарға ешқандай қатысы жоқ зат. Иә, білеміз. Шелпекті жұма үшін жасап келемін. Білеміз. Және де тамақты да, оның алдында тамақтар жасағанмын ғой, неше түрлі. Ұлдардың бәрі жеді. Мантым тәтті болды ма? Манты да бәрін. Тәтті болды ма дейін? Әділ айтсыз де. Әділ дейді? Әділ айтсыншы. Жоқ, жедік. Соған қарағанда барлығын сіз өзіңіз тауысқан сияқтысыз. Айнұр постоянно маған береді, бірінші сосын Асылбекке береді ғой. Негізі тамағының бәрі дәмді Айнұрдың.
Керемет. Я тамақты сылтаулатпай қояйықшы. Ол жай ғана өзім сөзімде тұрдым. Мен тамақ жасай аламын. Мен керемет қызбын деп. Керемет. Жоқ, оның бәрі дұрыс қой. Мен былай айтқым келеді да, Диана ханым. Мен кішкентай кезімнен андай любовь с первого взгляда дейді ғой. Бір көргеннен ғашық бол. Сондай махаббатқа сеніп жүргем. Бірақ есейе келе мен түсіндім да, ондай махаббат өмірде жоқ, ондай махаббат ондай махаббаттан түк шықпайтын. Мен қазір қандай махаббатқа сенем, мен бірінші достық. Біз екеуміздің арақатымызда жақсы достық бар. Достықтан ары қарай сыйластық. Сыйластықтан туылған махаббатқа сенем да. Мен ойлайым, біз қазір жақсы доспыз, сыйластығымыз да жақсы. И мен айтқым келеді, Айнурамен танысып көргім келеді да. Ары қарай, может, осы сыйластықтан махаббат тулама деген ниетпен. Айнур, сіз орныңызда отырған сәтте барлығы жақсы жымиып күліп отырдыңыз. Ортаға шыққан соң мүлдем көңіл-күйіңіз түсіп қалды. Барлығы дұрыс па? Дұрыс. Диана ханым, просто мен қуанғаным, мен мақтап жатыр да. И мен прям радостный болып тұр, что прям, типа, мен жасай аламын, күшті деп, күшті ғой, күшті келін қылып айтып жатыр. Бірақ бұл ситуацияға мүлдем мен қуанған жоқпын. Анонсты да көруге болады. Мен кешеден бері жанданып біртүрлі болып жүрдім. Мұхтар неге ондай пост жазғанын да білмеймін, түсінбедім, мүлдем түсінбедім. Мұхтарға менде ешқандай сезім жоқ. Жаннұр, сен өтірік айтасың оны, 80% деп. Ешқандай сезім жоқ, тек қана дос ретінде. Негізі Мұхтар керемет жігіт. Прям джентльмен, қыздарды сыйлау біледі. Мұхтарды сыйлайым, ағам ретінде деп өтірік айтпақ қой, адам ретінде сыйлайым. Бірақ ешқандай менде 80%-дық сезім саған жоқ, Мұхтар. Диана ханым, Айнура, мен өтірік ешқашан айтпаймын біріншен. Екіншіден, сен мантың суық болды, дәміңіз біз ойынша білген жоқпыз. Үшіншіден, кім Мұхтар өзі қазір саған сезімін білдіріп тұрған сезімес, достық ретінде танысыс кеп тұрғаннан кейін, сен кішкен сыйластық білдіріп Мұхтарға танысып көр деп, біз сол үшін көргенімізді айтып атырмыз. Бірінші күннен бастап, екеулерің прям жақынсыңдар. Прям жақынсыңдар. Жаннұр, саған енді тамақ жасап бермеймін, сразу айтайын. Мен Жаннұрға айта салайыншы, Жаннұр өзі Айданаға қанша процент сезімі бар екенін білмей жүрген кезде, сен басқа біреулердің қай жақтан білесің қанша процент бар екенін? Мен Асхат өзім қанша процент пайызым бар екенін прекрасно білемін, сен менен сұраған жоқсың қанша процент бар екенімді. Жаннұр мырза, сіз мантысы суық болды деп жатырсыз ғой, иә? Қайта манты алып келмеген қыздардан осындай суық манты жақсы шығар сіздерге берілген. Иә, жоқ, мен айтып жатқан жоқпын, мантысы жаман екен, дәмді емес екен. Суық болғаннан кейін дәмін білмей қалдым деп өз үшін айтып отырмын да. Жанна ханым бола ма? Иә. Хотя бы суық манты жеген екен, біз дәмді көрген жоқпыз ғой. Мына жерде жаңағыдай дұрыс сіз айтқандағыдай мен Айнұрды вообще түсінбей отырмын. Айнұр, негізі Мұхтар үндемей отырған кезде сен мына жақта мәз отырдың да. Қазір Мұхтар мына жаққа шығып, қақанес не бар екен барлығын айтып жатқан кезде сен тұрды өзгертіп жатсың. Неге? Именно Мұхтар өзінікін ашып саған жеткізіп жатқан кезде сен басқа шығып жатсың. Мен вообще осы қыздар түсіне алмай кететін сияқтымын ғой. А если сезім білдірмесе, тағы да балдар кінәлі. А если білдіріп жатса, тағы да жақтырмай отырсын. Қамо, мен түсіндіріп тұрмын ғой, мен өзім білесіңдер қандай қызым, веселый қызбын. Сол үшін мен қуандым, маған сондай, мен мақтап жатқанға, мен өте қатты қуанамын. Любой комплимент алғанда любой қыз қуанады. Мен сол ғана, мен мақтағаннан ғана қуандым. Диана ханым, негізі осы жоба басталғалы бері Айнұр мына жерде он мой деп айтып жүрді Мұхтарды. Оны барлығымыз естідік. Мына жерде Айнұр, сені түсінбей жатқан адамдар көп, оның ортасында мен де бармын. Өйткені мына жерде Мұхтар сені сол өзінің сезімін айтып тұрса да, бір саған тұрмайтын жігіт сияқты қылтып тұрсың да, түріңді жасап алып мына жерде. Ол жақсы жігіт, бірақ та мен одан басқа достан артық көрмеймін деп. Ал Мұхтардың несі жаман? Жоқ, мен Мұхтарды жамандап жатқан жоқпын ғой, бірақ ешқандай сезім болмайтынына мен 100% сенімдімін. Енді неге ондай болса өзің үміт беріп, он мой деп өзің істеп жүрсің соң барлығын? Диана ханым, мен ол жағдай түсіндіріп кетейін. Негізі бірінші эфирді таныстырды ғой Мұхтар өзін, содан кейін мен қалжыңдадым. Мен негізі бүкілімен қалжыңдаймын. Мұхтарға сөйтіп он мой, все, ты мой деп енді я айтқаным бар. Бірақ ол бірінші эфирде басталды, екінші эфирде ол жабылды, болды. Одан кейін мен оған вообще таянған да жоқпын, сөйлеспеймін да Мұхтарымен, ешқандай повод берген жоқпын мен оған. Бірінші эфирде басталды, екінші эфирде жабылды ол. Соң кесірінен бір қыз жақындамай қойды ғой, оны мой деп ең. Мен бар біреумен танысайын десем, қашып кетті сразу. Айнура, Айнура. Айтсам бола ма? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Негізінде Айнура, енді сен кешірші, иә?
Бірақта мен Айнұрмен күнде бірге қайтам екен, сырласам, сөйлесеміз. Бірінші күндері тіпті келгеннен бастап, мен әл есімде, Айдана да вот свидетель, біз жақын араласамыз ғой, сонда Айнұр айтатын, маған Мұхтар ұнайды. Мне Муха нравится, деп айтқансың. Сен оны, орысша айтқансың, маған мен сөзбе сөз жеткізіп жатырмын. Мұхтар өте керемет бала. Өте жақсы бала, өте сондай. Рахмет. Артық сөзі жоқ. Мен өз басым қатты құрметтеймін, адам ретінде, досым ретінде қатты жақсы көремін. Қазіргі сенің қылығыңды мен кішкене түсінбей отырмын. Сезің бар ма, ашып айт. Или ұнамай, или басында сен ұнаттыңда, одан кейін мүмкін бір заттар болды да, сен ұнатпай қалдың ба, хотя бы соны айт. Көрдің ба, мен алдамаймын. Мойындамай отырсың негізінде. Элита, мен саған оны тоже шутка ретінде айттым. Сіз барлығына қалжыңдай бересің, Мұхтар жайлы. В каждой шутке есть доля правды. Я Диана ханым, ол сөзді негіз Алитан, мен де подтверждаю. Мегіз екілерінен күшті пара шығады, Айнұр сен кішкене ойланып көрін мына жерде. Шаблан, сіз де естідіңіз. Я сәлеметсіз бе, Диана ханым. Қайырлы күн. Я Алитадан бұрын мен де алып жүргем негізі, кастингте кегелі ше. Бәріміз қосылғалы айтыр, Мұхтарды көп неғылатын, мақтайтын. Негізі бұл жерде мен көріп тұрғаным, Айнура көп Мұхтарға жақындаған сайын, енді Мұхтарда қызын еңсесін қайтармайын деген сияқты оймен ортаға шықты деп ойлаймын мен. Пост жаз дейсің. Иә, пост жазып енді. Жоқ, жаңа түсіндіріп кеттім ғой. Достық, сыйластық, может, сыйластығымыздан ары қарай тағы келесі саты махаббатқа айналама деп ойлап. Иә, сол ниетпен. Диана ханым, айтсам болады ма? Мұхтар, шынымды айтсам, сені түсініп отқан жоқпын да, сенің бір сезімің бар екендігімен көріп жүрген жоқ едім. Қазір деген нәрсе кәдімгі былай ашылып айтып отырсың да, ал Айнұрдың сезімін мен көрдім, Айнұр, кешір, конечно, бірақ ол шындық. Және де сен жалпы білмеймін, жоқ, ондай тұр жасаудың қажеті жоқ. Осы жерде маған да пікір айтқан кезде бәріміз тыңдадық қой, жерде дұрыс па? Сондықтан да бұл жерде бетперде киюдің қажеті жоқ. Ол сезім сенде бар, сенің жағынан Мұхтарға деген тартылыс сезімі көбірек, ол көрініп тұр, сондықтан да мүмкін бірде бір пікір сол айтыл жатпаған шығар. Ал Мұхтар, мен саған кәдімгі таңғалып отырмын, мен сенің онда сезімің бар екендігін де білген жоқ. Ақтөре Асхат мырза, мен неге бағана Жанұр мырзаға ондай сұрақ қойдым, сен қайдан білесің 80% бар депші? Қыз өзі айтып отыр ғой, менде жоқ деп, мен значит сенемін. Еще мен ойлаймын, Айнұрдың негізі көңілі совсем басқа бір адам да. Мысалға, кешегі машинада болған әңгіме. Қай машинада? Өзің айтасың ба, мен айтайын ба? Қандай машинада? Результаты, эмоциядан білініп тұр барлығы. Мен қазір өтірік айтпайтынмын да. Асхат мырза, айта бересіз ау. Иә? Кеше бір кісіге бұл кісі бүйтіп айтты, мен сізбен танысып көретінен, бірақ мен сізден қорқамын деді. Ол жігіт сіздің ініңіз емес пе? Сіздің ініңіз? Мен інім эмоциясын қарап жүрейік кішкене. Иә, ол ұялып отыр, мен көріп отырмын осы жерден. Задыхается ана, жидесі кішкене мойнын қысып бара жатыр. Вот сондай әңгіме болған. Сондықтан мен қазір Айнұрдың Мұхтарға деген сезімі бар екеніне сенбеймін. Мәссаған. Айнұр ханым тыңдап көрсін. Ақтөре, Айнұр. Ақтөре, как всегда айтыр. Бар жерде ақтөре. Сіздің жүрмейтін жеріңіз жоқ. Жираф, Арлан, Айнұр. Куала бола салайын. Кім боламын дейді? Куала. Куаласы. Аққу бол сен, аққу. Диана ханым, негізі мен бұлай айтайын деп тұрғанмын ғой, бәрі Айнұран айтып отыр ғой, бай Айнұран сезім мынандай андай мындай деп. Просто Айнұран көбісі түсінбейтін сияқты. Сіз қазір күте тұрмыз ақтөре, өйткені біздің көрермендер түсінбей жатқан шығар, әңгіменің барлығы қандай жазбадан, қандай посттан басталды. Дәл қазір Мұхтар мырзаның өзі жазған, өзі инстаграм желісіне жүктеген посттың бірге көрсек. Бүгін екінші күн, көптеген сұрақтар келіп жатыр. Айнұра екеуіңіз неге постоянно бірге отырасыздар? Видеода не туралы сөйлесіп отырасыздар? Айнұрға деген сезіміңіз бар ма? Талаптарыңыз сай ма? Айнұраға деген көзқарасыңыз қалай? Кейбір жандар тіпті қызғанып, сізді бұл қызға қимаймыз дейді. Айнұра, саған да жазып жатыр ма? Біздің арамызда достық па, әлде көп нүкте? Диана ханым, мен бұл постты көрдім. Посттың астында сразу жазып жібердім, Мұхтар маған ешкім ештеңке жазып жатқан жоқ деп. Өте күшті жауап. Әңгіменің барлығы... Мұхтар мырза, сіз күте тұрыңыз, асықпаңыз. Бұл жерде ақтөре бар ғой. Сіз барлығын қалжыңдап бұл жолды әзілмен айтып жібердіңіз бе ақтөре жайлы әлде? Диана ханым, шын айттым, ақтөреден қорқам. Бірақ ұнайды дейсіз ғой. Жоқ, ұнамайды, қорқам, қатты қорқам. Ұра береді мені, шын айтам.
Ах, ты сіздің күшті мықты екеніңізді білеміз, бірақ енді қызға. Просто менен конкурент көреді ау деп ойлаймын. А, сіз қол күрестен чемпионсыз ғой. Насхат мырза кешегі көлікте болған әңгімеден үзіндіні бізге баяндап берді. Мен Ақтөрені ұнатамын, бірақ қорқамын деп айтқан екен Айнұр. Диана ханым, ондай болған жоқ. Жоқ, болды Асхат аға, сіз білмеймін, просто... Білмеймін, Асхат мырза еш уақытта енді қанша танимын ғой, өтірік айтпаған адам. Жоқ, Диана ханым, мен ол алдаған жоқ, болды, бірақ ол былай болды. Дұрыс түсінген жоқ ол кісі. А, дұрыс түсінбей қалды ма? Маған Ақтөре былай айтты да, Мұхтардың темасы бітті, біз бірге кет қалдық қой, сонда Ақтөре... Қандай тема? Кешегі айтты ғой, пост бір нәрсе болды, соны айтты да, одан кейін Ақтөре маған бүйтіп айтады, Айнұр, сен маған ұнайсың, шуткілеп айтты да, қалжыңдар, сен маған ұнайсың. Болды ғой. Сен маған ұнайсың, екеуміз жүрсек па? Типа солай сияқты айтты. Содан кейін мен оған былай айттым. Ақтөре, мен сізден қорқам дедім. Ақтөре, мен сізден қорқам дедім. Менде детская травма бар дедім. Қандай детская травма? Ал, күліп ат, жылай. Жоқ, мен сіздерге айттым ғой, негізі өзім қорқам ұлдың. Неге мен всегда айтам, еркектердің қызға қол көтерген ол дұрыс емес деп. Өткен мен өмірінде ондай болды, мен оны көрдім. Мен көріп өскен қызмын, и мен қорқам. Ұлдың не то что ондай, былай жылқылайды ғой қызды. Тиіп кетсе де. Тиіп кетсе де, мен қатты қорқам, өткен мен көрдім, мен семьямда болған жағдай. Содан кейін мен оны қорқам қатты, Диана ханым. Ол маған қатысты емес, мені ешкім ұрған жоқ, мені ешкім тискен жоқ, бірақ мен оны өсіп көргендіктен, сол үшін мен қатты қорқамын одан. Сол үшін мен оны шуткілеп болды, мен шуткілеп айттым, менде детская травма бар, мен именно қызға қол көтеретін жігіттен мен қорқамын деп. Бірақ Ақтөре сізге айтып тұрған жоқпын, сіз қызға қол көтересіз деп. Сіз қалжын ретінде айттыңыз, мен сізге қалжын ретінде жауап бердім. Мен айтып тұрған жоқпын ғой, сіз маған, сіз мен ұнаттыңыз, ұнатасыз, шындап та болды, ойбай деп айтып тұрған жоқпын. Жай ғана айттым, ол менде детская травма бар, сол үшін мен сізден қорқамын деп. Ақерке, қазір Ақерке нағыз шындықты айтады. Мен кім Айнұрдың сөзіне сенемін, оның Мұхтарда ешқандай ойы жоқ деп ойлаймын. Мұхтар бұл жерде просто ешқандай қызбен сөйлесіп көрмеген бір аңқау жігіт ретінде Айнұрдың өзіне деген сыйластығын дұрыс емес түсініп қалған сияқты. Мен жігіттерге айтқым келеді, бұл жерде сыйластық пен сезімді ажырата біліңдер. Ал мына жақ жайлы не айтасыз? Ал Айнұр бәлкім мүмкін дейсіз ба? Иә, мүмкін, иә. Потому что бір Айнұр сол кімнің Ақтөренің қасына келсе, бір қыз сияқты сызылып, ойнап, солай қалатын әдет. Майысып қалады. Иә. Ақтөре? Диана ханым айтайықшы. Иә, әділ күте тұрыңыз енді қазір. Диана ханым, білмеймін ондай. Ұнату сезім, ондай айтпадық қой, просто ойнаған шығармыз, бірақ. Иә, ойнадық деп тұрмын ғой. Асхат аға дұрыс түсінбей қалды просто. Соны... Жоқ, Асхат мырза бар. Жоқ, дұрыс түсінбей қалған кезде ол әңгіме қай жерде болды, мен білмеймін, ондай әңгіме болған жоқ. Просто кеше сен айттың. Мен айта беремін дейсіз ғой, кез келген қызға ұнатамын. Жоқ, ондай қойғамын, Диана ханымға. 28-дем не ғой, сен... Сен айттың ғой, типа менде мүмкін кетейінші сіздерге дегенде мен айттым, иә саған орын бар ғой деп, не сен болды. Содан неде машина ішінде отырған кезде бір музыка не істеп отырғанда, сен маған негізі Айнұр, сен неге сен бүйте бересің дедім, мен сізден ұнайсың деген әңгіме болған жоқ қой. Айтылды ол, Ақтөре. Қой, емі, Диана ханым, шын айтамын, мен Айнұр ұнайсың сен деп айтқан жоқпын мен. Айттыңыз сіз солай, содан онда мен жай мен бүйтіп айттым. Пластикші көлікте Ақтөре болды, Айнұр болды, Асхат ханзада болды. Бексұлтан? Бексұлтан, сіз енді нақты өтірік айтпайсыз. Иә, Диана ханым кешегі менің көлігіммен бәріміз бірге қайтқан болатынбыз. Сол кезде бір біріне ұнатасың деген әңгіме болған жоқ, бірақ Ақтөре айтты, мен сияқты жігіттер неге ұнамайды саған деп айтты. Сонда Айнұр айтты, мен сен сияқты жігіттерден қорқамын деді. Сондай әңгіме болды. Енді ол тема қайдан басталды? Тұра салып мен айтпаймын ғой, Ақтөре сіз сияқты жігіт маған ұнамайды деп. Айнұра, мен бүйтіп айттым. Ақтөре сұрады ғой оны. Бүйтіп айттым, сен мені ұнатасың ау деймін деп едім, сен жоқ, мен сізден қорқамын, бір бәле дедім, мен сіз сияқты жігіттерден қорқамын дедім. Сен маған Айнұр негізі ұнайсың дедің, содан кейін мен сізге айттым, Ақтөре. Жоқ, ұнайсың деген сөз болған жоқ, Диана ханым, шын айтайын. Ұнайсың десем мен, егер сен маған ұнасаң, Айнұра, мен саған айтайын, әжде Мұхтардың жанына отырғызып қоймас едім, шын айтайын. Ақтөре, мен сізге енді айтып тұрған жоқпыз ғой, сіз мені шындаптан атасыз деп. Мен айттым, ол шутка болған жағдай деп. Е, шутка болса оны не үшін айтып жатсың енді, ол шутка екенін біліп тұрсаң. Сөздің басы неден шыққанын түсіндіріп жатырмын. Сөздің басы керек жоқ болып тұр ғой бізге. Керек, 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 басы керек. А, басы керек, е? Е, керек.
Диана хан, негізі, мен де болдым яқты машинада. Бірақ, негізі... Сіз қайда, багажинде отырдыңыз ба? Жоқ, енді, артында үш адам, алдында, артында үш адам. Артында үш адам, алдында Бексұлдан екеміз оттық қой. Қастағы бір шықпасы, негізі, мен де болғам, жанда жүгіріп бара жатқан көліктің деп. Екеуміз әңгіме айтып келатқан кезде, үшеу артта әңгіме айтып келатқан, бірақ жаңағыдай Ақтөре мен сені ұнатамын деп айтқан жоқ, Айнұр шыны керек. Бұл жерде Ақтөре вообще өзі басқа темада әңгіме айтып отқан. Кейін сол прикол на прикол айтып келді де, сен, по-моему, сол нәрсені серьез қабылдап қалдың, одан кейін Ақтөрелер машинаға түсіп қалғаннан кейін сен түңіліп кетіп, ойға кіріп кеттің ғой кәдімгідей. Негізі біраз әңгіме айтты да Ақтөре ұйықтап қалды машинаның ішінде, осы машинада отырса ұйықтап қалатын әдеті бар. А если сол жерде сен ұнататын болса, Ақтөре сенімен дальше общение ұстайтын еді, мен білемін ғой бұл жігіт. Мен былай айтайыншы, Ақтөре мені ұнатады и мен оны ұнатамын деген тема шыққан жоқ. Мен просто түсіндірдім не болғанын. Қалай сөз қайдан шықты? Мен айттым, ол қалжың болды дедім. Болды. Ақтөрені мен ұнатпаймын. Жоқ, былай айтайықшы, Диана ханым, негізі мүмкін енді сәл сезім ашылған шығар маған. Не үшін алдыңғы неде бір барған кезде бір ұйықтап қалған бар, мен машина жатсам ұйықтап қала беремін. Сол кезде мен бүйт ұйықтап жатқанымды видеоға түсіріп апты, соны әлі бар ғой деймін, сол көріп жүреді екен. Сон погода содан я бар. Иә, сол Диана ханым. Бар ма? Ол видео? Бар. Бар. Мұхтар мырза, сіз неге үнсізсіз? Андай мақал бар еді ғой, сол жартас, әл жартас па? Ақтөрені вообще түсініп жатқан жоқпын. Үміткер келсе, үміткеріне жапсады. Кеше ғана бір пост жаза қойып едім, сразу Айнұрға жапсып. Өз Ақтөре кім керек саған өзі? Үміткерлерге интрига болған ұнайды ма саған? Или шынымен сезімің бар ма Айнұрға? Мен жирам ұрысты ғой маған кәдімгідей. Жоқ, бұл жерде ондай сезім мезім болып жатқан жоқ. Өзің ситуацияны қарап отырсың ғой, не болып жатқан. Егер сен сезімің болса, мен саған айтайын, Мұхтар, күрес, ештеңе қарама, жан жаққа қарама, Ақтөре сен бүйттің сүйттің емес, әркім өз үшін жауап берсін. Мен өзімнің махаббатымды іздеп отырмын, мен өз махаббатым үшін бәрін істеймін. Хоть біреудің үміткері болса да тартып алуға болады, хоть біреу танысып жатса да сөйтсе де болады, егер менде сондай сезім болса. Ал неге именно мен пост жазғаннан кейін осындай действие пайда болды сенде? Ал неге до этого болған жоқ? Ондай посттан кейін болған жоқ, бұл әңгіме білмеймін. Ол алдында анау бірге қайтқан кезде айтып отырмын, жаңа ұйықтадым мен, ұйықтап қалған кезде бұл мен видеоға түсіріп сол кезде алдында болған, посттан кейін емес. Алдында болған ғой. Диана ханым, айтсам болады ма? Негізі бар ғой мына жерде, Ақтөре кейбір кезде былай өзі бір нәрсені айтып алады да конкретно, сосын осы жерде айтыла қалса, ойбай ойбай мен емес, жындысың ба деп. Сосын бір кезде бар ғой, Диана ханым жарнаманы күтіп отырады ғой, бүйтіп дірілдеп бар ғой. Жарнама басталды ма, сыртқа шығарып алады да сол айтқан адамды, ей бергеші, сүйтіп мен саған сүйтіп айттым ба, айттың десе де бар ғой анау деген. Жоқ, олай болған жоқ қой, мен саған конкретно айтайын деп кәдімгідей сөйтіп, білмеймін неге Ақтөренің сөйтіп жасайтынын. Шындық қой, енді бәрі оған куә. Сондықтан да мына жерде мүмкін сондай да болған шығар. Иә, қалай айтсам болады, бір жасы өзінен кішілеу келген бір қарапайым бір қыздарды елестетемін да, ал бізде Айнұра кішкене более современный жігіттер іздейтін сияқты меніңше. Менің пікірім сондай. Сол себепті жаңағы қинамай ақ қояйық, анау деп мынау деп, менің пікірімше біз қинағанда өздері ғой пост жазып жүрген. Жоқ, енді мына жақтан да пікірлер айтылып жатыр ғой, жаңағы Айнұраны кінәлап жатыр, мына жақтан Мұхтар мырзаны кінәлап жатыр. Екі жақты кінәламай, керісінше шынымен пікірімізді айтайық. Меніңше келмейтін сияқты. Зухра ханым, мен былай айтып кетейінші, Диана ханым бәрі айтып жатыр ғой, мен Мұхтарды бір жаман адам қылып көрсетіп жатқан сияқтымын. Мен айтып тұрмын ғой, мен Мұхтарды уважаю, күшті жігіт, джентльмен, керемет, қызды сыйлайды, бүкіл мына жерде бәрімізге көмектесіп жүреді деп. Просто менің ол өзім сезім, мен имею же право на свое мнение. Мен айтайыншы, негізі мен мына жерде Ақтөреге айтқым келіп тұр. Ақтөре, сен алдыңғы сезонда да осылай бірнеше қыздармен сөйлестің, иә, бір жыртың етіп осы әдетіңді қоятын кез болды ғой. Биылғы сезонға келдің, есімді жидым, 28-ге толдым деп мына жақта отырып айтқан кезде кереметсің. Жоқ, біреудің үміткері келсе де мына жақта каждой бочке затычка дейді ғой. Кешірім сұраймын енді ондай сөзге. Ну действительно, біреудің үміткері келсе де Ақтөре, бір жерде енді махаббат болайын деп жатса тағы Ақтөре. Сен үйленуге нағыз келген жігітсің ба өзі? Енді атым Ақтөре болғаныма кінәлі емеспін ғой, Зухра ханым. Былай сонда Диана ханым, негізі Зухра ханымның айтып отырған сөздерінің жаны бар. Иә, жаны бар. енді бұл жерде мен енді андай
қалай айтсам болады, енді сезім болып өйтіп істеп атқан жоқпыз. Ол жер білмеймін, мұнатам просто ойын ретінде болған. Жоқ, Зухра ханымның айтуы бойынша неге үнемі бір таныстықта, біреулер сөйлесейін деп бастаған кезде қайта-қайта ақтөре пайда болады ортада. Енді өздері пайда қып отыр ғой, Диана ханым, мен тып-тыныш отырдым ғой, мен ештеңе деген жоқпын. Мен енді бұның барлығы сіздің ойын қалжыңдарыңыздан шығып жатыр ғой. Егер мен, я мен осы жерде тұрып, Мұхтар кешіріңіз, мен Айнураны ұнатып қалдым десем, вот, мен дұрыс емес шығар ол. Просто бұлайшын өзін Айнураны айтып тұрғаны ғой, бұл жерде оны Айнура оны сен ойын екенін түсінсең, оны айтпай қойсаң болады, бұл жерге мені қосып жібермей ақ. Ақтөре просто любой қыз үміттеніп қалады. Сен өзіңе сенімдісің. Сен старичок дейді ғой, алдыңғы сезоннан бері бұл сезонның қыздары жаңадан келген. Сен олардың көзіне жұлдыз сияқты көрінесің. Сен қажды айтқан сөзің оларға, ол бір үміт сияқты, үміт сыйлаған сияқты. Десе, жаңа Айнұр отырына жерде айтты. Сен мені ұнатасың, ұнатам деп айттың деп. Сол сөздің ішінде даже үміт бар. Видеоңды сақран деп жүрген, ол не ол үміт болмаса? Күн патша. Диана ханым, негізінде бұл жерде Мұхтар да емес, Ақтөре да емес, Айнұрдың ататын негізінде білетін сияқтымын. Жаңа айтып отыр ғой, современный. Байқап, негізінде жүргенмін. Хамо. Накаченный, современный. Мен лабилас қылып ұстады ғой, Диана ханым, кәдімде. Жоқ, байқап жүрмін негізі. Бағана да байқап қалдым, жарнамада келіп кішкене. Ол кісі... Диана ханым, мен өзім басым басқа жақта ауырып жүрген кезде. Тағы бір жүк келіп дейсің ғой. Жоқ, негізі, біз арамызда әшейін достық қана. Просто бір туыс-туыс араласатын кісілеріміз бар, тек қана сол нәрсені араласамыз. Жоқ, мен мына жерде дейінші, Диана ханым, мына жер бір оқа цирк болып кетті. Біресе анау дейсіңдер, вообще мынау хамоны қосып отырғандар, мына жерде барымыз отырмыз. Хамо мен Айнұрдың ортасында ештеңке жоқ. Біз ондай әңгімені көрген жоқпыз. Ал то, что действительно бар, соны ғана айтыңдар. Мына жақта өтірік интрига қозға, басқа біреуді қос. Давайте қазір тағы біреуді қос, Асхатты қосайық тағы да енді. Мүмкін бар шығар, қаяқтан білесің, Зухра? Патша, жоқ, сен оны қайдан көріп жүрсің, сен ғана көрген сияқтысың ғой? Жоқ. Қандай планетада жүресің, сен оны көретіндей? Болды ғой, уже байқап жүрмін. Ай, білмеймін. Күмпаша, сен вообще дым білмейсің, алдыңа қарап отыршы, пожалуйста. Зухра, мен саған сөйлеген жоқпын. Жоқ, онда да сен мына жақта отырып алып, вообще бір пікір айтпай, сен араласпа. Өзіңнің пікіріңді айттың ба, үндемей отыр. Мен сенікін тыңдадым, сен де тыңда. Кішкене бір уақыт Күмпаша адамды тыңдап білмейді. Параллельно сөйлеген жақсы ғой өзі. Зухра, вообще қыстырылмай отыр сен. Мен қыстырылып отырған жоқпын, айтып жатырмын пікірімді. Адамды тыңдап үйрен бірінші. Қыздар. Сені тыңдамаймын мен. Не болып кетті, Айнұр? Өзімді жаман сезініп тұрмын, бір білмеймін, бүкіл ұлдарға жабысып сөйтіп жүрген қыз сияқты. Негізі мен ортаға шықпай жүргенсің ғой, осының барлығы ортаға шығу үшін. Жоқ, Диана ханым, мен өзім айта аламын, мен бір тыныш түзу жүрген қызбын деп, ешкімге түк жабыспай жүрдім. Я мен признаю, Мұхтар, ол тема болды. Мен айттым, да ты мой, сен күштісің, вот все ты мой муж деп айттым, бірақ ол қалжым болды. Бірінші эфирде болған жайыт, екінші эфирде сразу да жабылды ол. Одан кейін мүлдем қасына таянғанда жоқпын. Мұхтар, біз екеуміз даже WhatsApp желісінде де, Instagram-да да вообще сөйлеспейміз. Диана ханым, мен айтып бересің Айнұраға, Айнұра, сен неге қазір неғып қалжың деп алдың да, бәрін үш жігіттің басын айналдырып, ол бәрі шындық емес, сен неғып отырсың. Мысалы үш жігіттің басын айналдырып? Сен бұл жігіттермен ойнама, егер оның әңгіме керек болса. Мен ойнап жүргенім қайдан көрдің, Жаннұр? Қайдан оның үш? Саған да жабысқан шығар? Қайдан үш жігіттің аттары шығып отыр онда, ойнамасаң? Ойыннан өрт шығады дейтін Айнұр негізі осы болады. Саламыз ба, Диана ханым. Жалпы Айнұр, жоқ, екеуміз сөйлескен жоқпыз, жоқ, мүлде онда ештемсе жоқ деп. Онда жоқ болса, ана жақта не үшін тұрып ортаға мәз болып бардың? Аржан, ешкім мәз болып барған жоқ. Басында отырғанда неге мәз болғанды мен айттым. Сол жерде отырып не үшін айтпадың? Диана ханым, мен шықпаймын, оған ешқандай сезім жоқ деп. Қазір сен жерге жігітті түсіріп отырсың да, жоқ, сөйлескен жоқпыз, жоқ, ондай емес, мұндай емес деп. Аржан, мен тағы да бір рет айтам. Мен Мұхтарды жерге түсіріп отырған жоқпын. Мен оны мақтап отырым. Ортаға шақырғасын, мен шығардым. Мен кіммін ол жерден? Ой, мен тұрмай, мен андай, мен бүйтіп отырған жоқпын ғой. Мен адам сияқты оны шығарды. Мен айттым, мен түсіндірдім не болған. Просто объяснила. Түсінбесен, прости. Елена ханым, сіз не дейсіз? Қазір сізден айтып жүрмеңізші, негізі біздің Айнұр бенттегі біреуді ұнатады.
Құдай сақтасын. Диана ханым, саламатсыз ба? Өте әдемі отырсыз. Рахмет. Әдемісіз. Мен бірінші күннен бастап білемін, көрдім. Әуелде бірінші отырғанымыз караокеде. Кәдімгідей бәріміз отырмыз. Мұхтар мен Айнұр екеуі осы сол үйдің бір біздерді қонаққа шақырып қойып, өздері бір басқарып жүргендей болды. Мына куә бәрі қатысушылар. Екеуі сондай кәдімгідей әдемі жұп сияқты бір-біріне кәдімгідей андай махаббат көздерімен қарап, бір-бірін кәдімгідей жақсы көріп жүрген көрдік. Я еще ұқсайды бір-біріне. Да, ұқсайды. Келеді. Шындыққа келгенде мен Айнұрға кеңес берер едім, танысып көрсе екен деймін. Жанна Мұхтармен. Үміт берші. Айнұр, сен шынымен жақсы көресің. Сен мен байқап жүрмін, әлі де байқап жүрмін. Жақсы көресің. Екеуіңіз, екеу бірге жүр. Диана ханым, жаңандай сұрақта бәрі әтер, бәрі бір нәрсені біледі екен. Мен өзім ішіндегі сезімді айтып жатырмын ғой. Менде жоқ ол сезімдер. Оянар таныстыққа үміт беріңіз. Жо, Диана ханым, мен айта кетейінші. Алдында осы жерде отқан кезде Айнұр, сен өзің айттың ғой, менен де сұрадың. Ержігіт аға, Мұхтар екеуміз жарасамыз ба, жарасамыз ба дедің да? Енді мына жерде біраз нәрсе болып отырсың да, енді қазір Елена ханым да айтып отыр, біраз айтып отыр. Мұхтар ортаға жігітше шығып, кәдімгідей үміттеніп сөзін айтып отыр да. Достық, сыйластық болды, енді ары қарай танысып көрсек, мүмкін махаббатқа ұласып кететін шығар деп отыр. Енді жігіттің үмітін үзіп отқан сияқты отырсың да сен. Ал Ақтөрен жай ғана әшейін стрелканы бұрып жібергенің осы ситуациядан шыққың келіп отқан сияқты сен. Басқа пәле тілден деген осы шығар. Диана хан, енді Ерекеңнің сөз аузында болсын, мынау бұл жерде Айнұра мүмкін Мұхтарға, Мұхтар бауырымызға үміт бермейін деп отқан шығар, үміт сыйламай қойын, өйткені осының алдында қаншама мысалы осы арамыздан жұптар шығып сәтсіз аяқталды ғой. Мүмкін сол көріністерді көріп, дәл сондай жағдайда Мұхтар мырза қалмасын деген мақсатпен сонда шешімге келіп отқан шығар бәлкім. Сондықтан да Айнұраның да шешімін сыйлайық, Айнұраның да ойын сыйлайық. Жоқ, олай ортаға шығып шешім қабылдардың алдында ондай нәрсені бүлдірмеу керек еді. Менен сұрап, болмаса басқалардың көзіне де, барлығының көзіне кәдімгідей өзің жігітке деген пейіліңді білдіріп қойдың да сен, үміт сыйлап қойдың. Ержігіт, енді ортаға шығып, қазір енді ешқандай сезімім жоқ, танысып көргім келмейді деген сияқты. Диана ханым, негізі Айнұраның бір сөзі бар еді ғой. Асылбек, бір минут, пожалуйста. Ержігіт, мен сізді мүлдем түсініп тұрған жоқпын. Мен сізден оны сұрамағаныма прям 100% уверенім. Ой, қой, қойма, өтіп болып кетті. Пожалуйста, умоляю. Лично менен сұрадың сен, Ержігіт аға, Мұхтар екеуміз жарасамыз ба дедің ғой. Алыңызшы, пожалуйста. Мен сізге не айтып жүрдім вообще? Достарыңыз болсын, көршілеріңіз болсын, маған үміткер шақырыңызшы, Ержігіт, или үміткер маған келмеді, сіз айттыңыз ғой, ниеттендіңіз ғой деп. Мен бүкіліне айтып жүрмін ғой, егер де Мұхтарға сезім болса, мен басқаша келетін едім. Менде сезім болса, поверьте мне, мен бірінші шаг жасай алатын қызбын. Мұхтар, енді өзіңіздің де айтарыңыз бар шығар. Диана ханым, мен айта кетсем болады ма? Қазір Мұхтардан кейін. Иә, Айнұра ренжіп жатыр ғой, WhatsApp-та, Instagram-да жазбайды деген сияқты. Мен осы уақытқа дейін Айнұраны қалай айтсам болады, наблюдать етіп келдім десем болады ғой. Келіп мен өзім ойлағандай болашақ жарым ретінде көремін Айнұраны. Себебі көңілі ашық көңілді, барлығына көмектескісі келетін қыз, және еті тірі дейді ғой, пысық қыз. Иә, мына Бексұлтан мырза айтып отыр ғой, маған қарапайым қыз керек деген сияқты. Менің талаптарым да ондай емес, маған пысық қыз керек та. Өйткені ол только менің досым, әйелім сондай ғана емес, және біз бірге бизнес партнер болатындай. Так что біз ары қарай жоспарларымызды, менің жоспарларымда жетістікке жету үшін маған осындай пысық қыз керек деп ойлаймын. Сол үшін мен Айнұраны бұрыннан бақылап келдім де, WhatsApp-қа, Instagram-ға да жазбасам да. Мазалаған жоқсыз? Мазалаған жоқпын, өзіме толық сенімді олайын деп. И алдыңғы аптадан бастап примерно түсіндім, Айнұраны таңдасам өкінбейтінімді. Содан кейін осындай қадамдар бастауыма шешім қабылдадым. Енді Мұхтар мырза өзінікін айтып жатыр ғой, мына жақта жарнамаға дейін Айнұраға барлығы жабылып кетті. Ой, Айнұр, сен айтып алдың, қалжың болды, әзіл болды, барлығы шын болды дегендей. Қызды түсінуге болады бәрібір, өйткені мына жақта жігіттер жан жақтан айтпаған сөзді айттың деді. Бірақ енді қыз бірден жігіттің мойнына асылып кетпейді ғой. Бәлкім бір сондай саясат, тактика ұстанып отырған шығар. Қазір мен үндемейін, қазір әуелі бастапқыда жоқ деп айтайын. Одан кейін жігіттің сезіміне нақты сенімді болған соң
мен де жауап қайтарармын деп. Бірақ Мұхтар Мырзаға қарасақ, ниеті шынайы сияқты. Жана ханым, мен негізі, былай айтайын, мен негізі олын айтқанмын. Бірақ, сол ұшаққа келер кезде мен айтқанмын. Мен ол баладан кішкене алшақ болғым келеді, өткені бұрынғы ара қатынасым өте қиын болды. Мен алдады, маған қатты бір ауыр заттар жасатты. Өте ауыр заттар жасат, оны даже қазір есіме алсам, қатты жылағым келеді. Содан кейін езі ер азаматқа сенбейм. Не то, что ер азаматқа, а қыздарға да сенбейм. Достарым болды, қыз достарым болды, сол жігіт үшін мен алда кетті. Былай достарымды алда кете береді, негіз аңқаумын мен үшін айтсам. Бәріне сені жүре берем, да, сол үшін мені алда кете береді. Олға да сенбейм. Үш жыл уақытымды сол жігітке арнадым. Ештеңке қарамадым. Жағдайына қарамадым, ақшасына қарамадым, ұлтына қарамадым. Ата-анама қарсы шықтым. Ештеңкеге қарамай, мен соған сендім. Бірақ аяғында ол жігіт мені алдап кетті. Сондықтан да маған жігіт азаматына сену кішкене қиындау. Айтып кетсем бола ма, Айнұрға? Айнұрға айтып кеткім келеді, бес саусақ бірдей емес, өмір только... Біле берсең, өмірде как зебраның паласалары сияқты ақ пен қара бірге жүреді. Осыдан кейін сенің қара паласаң бітіп, менімен танысаң, ары қарай ақ паласаң басылады деген ойдамын. Демек, біздің түсінгеніміз бойынша сіз танысып көруге ұсыныс тастадыңыз. Өте дұрыс. Айнұра, сіздің жауабыңыз? Қинамаймыз. Біздің көңілге, Мұхтардың көңіліне қарамаңыз. Өзіңіздің шынайы қалауыңыз болсын. Жана ханым, былай айтайын. Мұхтар, негізі сен білетін шығарсың, не мен бұрынғы ара қатынасымда қандай болған екен. Мен үйтіп жылап қалғым келмейді. Мен уже 26 жасымда, 26 жасыма дейін көп ошибка болды менде өмірімде. Мен оны қайталағым келмейді. Егер де сен қазір маған прям айтпаймын ғой, сен маған енді ұсыныс жасатқан жоқсың ғой Еленаға, бірақ мені просто айтам да жылатпашы деп. Мен сонда жылататын жігітке ұқсап тұрмын ба? Жоқ, бәрібір айтам да. Жана ханым, мен егер де рұқсат болса, таныс көргім келеді. Таныс көргім келеді. Тамаша. Абылай мырза, ұстай тұрасыз ба, бір минут айтып кетейін. Аха. Айнұраны мен білем, тәттіні жақсы көреді, өзі еще тәтті қыз. Мына жерде біле берсеңіздер, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 халей алып келдім Айнұраға. 8 нені білдіреді? 8 деген мәңгіліктің белгісі. Шексіздік. Шексіздіктің, иә. Сол сияқты біздің достық пен сыйластығымыз әрқашан шексіз болсын, және осыдан ары қарай бір сезім туылады ма деген үмітпен саған осындай сыйлық бергім келді. Басталады ғой, Айнұр. Я басталады. Жана ханым, мен былай айтып кетейінші, көрермендерге, сіздерге, қатысушыларға, негізі түсініңіздерші, мен өте андай кішкене қалжыңбас дей ма, қалай айтады? Қалжыңбас. Иә, қалжыңға жақын сондай қызбым да, бүкілімен күліп ойнап жүремін, оны бәріңіз білесіздер. Ақтөремен, Хамомен мені қоспаңыздаршы, пожалуйста. Мен түсініңіздер, ол қалжың болды. Қазір енді мен Мұхтармен танысып көрмейді. Сол үшін мен Мұхтармен қосыңыздар. Енді жақсы сөз бар ғой қазақта, иә? На-на-на-на, сандырағы келеді деген. Бәлкім әу баста Мұхтар менің күйеуім деген кезде бір нәрсені сезгендей айтқан шығарсыз. Болашақта алғашқы жұп деп әлі айтып жүрміз. Маусым басталғалы міне бірнеше апта болды, бізде жұп жоқ. Бізге жұп керек, бізге той керек. Құтты болсын. 8 халлейіңізді алыңызда. Өзіңіздің орныңызға жайғасыңыз. Жана хан,
Ау. Мұхтар мырза үндемей жүргенге мен кішкене тұйықтау кісіме десем, нағыз романтик жігіт екен ғой. Е, ол соқ қоймаңыздаршы. Мынандай. Сіз олай ойнамаңыздар. Иә, сегіз халия келіп, шексіздіктің белгісі деген нәрсе мен миыма келмейді екен шыны керек. Таңғалып отырмын.